hope to stay. Негізі байқауға қатысатын әр адам жеңімпаз болғысы келеді, бірақ мендегі мақсат көрермендерге әнімді жеткізу болды, және де әрбір әнші үшін ең маңыздысы көрерменнің көңілінен шығу. Сондықтан мені жеңімпаз деп атағанда таң қалып қалдым. To be frank, I was quite shocked in the beginning when I was announced to represent Kazakhstan at this competition, but I know that it's a great honor to represent my country. Әрине, өкінішті, себебі мен әр қатысушылармен достасқым келген, олармен жақынырақ танысып көргім келген, және де біз көрермендерсіз өнер көрсететін боламыз. Сондықтан әнді жеткізіп айту әрине қиын болады, бірақ мен экран алдындағы көрермендерге әнімді жеткізіп айту үшін қолымнан келгеннің бәрін жасайтын боламын. Of course, it's sad that I can't meet other participants because I would really love to meet all of them and get to know everybody. At the same time, I would do my best to deliver the message of the song through the screens. Осындай сахна Junior Eurovision байқауының тарихында бірінші рет болайын деп жатыр, және де сондықтан барлық қатысушылар сіздерге тамаша номер дайындап қойды деген ойдамын. Және де осы сахнаның дизайны әлемді өзгерт деген слоганның мәнін және мағынасын ашады. So it's the first time when we design a unique stage for this contest, and therefore I'm sure participants would do their best to perform great on the stage. So the stage we have represents the slogan of this year, Move the World. Идея авторы Жардемов Анарбек, ол кісімен біз ұлттық іріктеуде де жұмыс істеген болатынбыз. Және де мен алғаш рет композиторым Хамид Шанғалиевпен кездескен кезде ол кісімен ұлттық іріктеуді жеңіп алдың делік, Варшаваның сахнасында тұрсың, өзіңді қандай әнмен және қандай образбен елестетесің деп сұраған кезде, мен ақ түсті көйлек кигім келеді деп айтқан болатынмын. Бірақ ол жайлы Анарбек ағай білмеген, бірақ ол кісі адамды айттыртпай-ақ адамның не қалайтынын біледі. Сондықтан маған ақ түсті көйлек киесің деп айтқан кезде мен өте қатты қуандым. Ал образға келетін болсақ, менің көйлегім ақ түсті, өте ұзын. Бұл көйлекке 122 метр мата жұмсалған болатын, және де менің образым періштенің образы секілді. Ал бұны көру үшін 29 қараша тікелей эфирді өткізіп алыңыздар. The designer of this outfit is Жардемов Анарбек. And before designing the outfit, when I was talking to the author of my song, he asked me which dress I would like to be in, and I always imagined being in a white dress. But the designer of the outfit didn't know that yet. And when, in the end, he proposed me to perform in a white dress, I was extremely happy. In the end, they used 122 meters of white fabric to produce this dress. And to see me singing in it, I would like you to join the broadcasting, which will be on 29th of November. Әкем маған екі айымнан бастап түрлі әндер қоятын, сөйтіп мені ұйықтататын, және де бір жасынан бастап ол кісі мені видеоға түсіретін. Ол кісі менің әлемге әйгілі әнші болғанымды қалаған, және де музыка мектебіне түскенімді қалаған. Сондықтан осы менің
музыкаға деген сезімімді ашқан әкем деп ойлаймын. Және де менің композиторым Хамид Шанғалиев менен алғаш рет осы ән не туралы болғанын қалайсың, әлде кім туралы болғанын қалайсың деп айтқан кезде, мен басында осы туралы айтуға қорықтым, бірақ күш жинап, осы тарихымды айтуға бел будым. Осы тарихымды айтып бергенде, ол кісінің де, екеуміздің де тарихымыз бірдей болып шықты. Сондықтан осы арманымның орындалғанына өте қатты қуандым. Және де осы ән менің композиторымның ішінде 5 ай көлемінде бір мелодиямен ішінде ойнап жүрген екен, бірақ ол кісі әнді шығаруға, өзіне шығаруға қорқты, себебі осы әнді кімге берем, кім бұл әнді айталады деп ойлап жүрді. Осы конкурсқа келгенде, тарихымды айтып берген кезде ол кісі қаттыға қуанды да, осы өлең бір сағаттың көлемінде ғана шығарылды. Alright. My father was a great figure in me standing as a musical artist because since my early childhood he always sang songs along with me, and he was the one who dreamt of me becoming a great artist. And therefore, when we first met with the author of this song and when he asked what I want this song to be about, in the beginning I couldn't open up, but later on I told him my story. And yeah, this song is mostly dedicated to my father, who I see as a figure who dreamt of my success, of me developing as an artist. Ал тікелей эфирде мен сахнада өзім жалғыз боламын, ал сахна сыртында менің жақындарым, отбасым, командам және жанкүйерлерім болады. 29th of November is going to be a very busy day for me because we'll have a lot of studio recordings on that day. So I'll be on stage, but outside the stage would be my relatives, friends and the team and all the people who are supporting me. My heart can say I love with love. Өкінішке орай пандемияға байланысты біз қатысушылармен кездесе алмаймыз, бірақ келесі жылы міндетті түрде кездесеміз деген ойдамын. Бірақ біз Украинадан Александрмен, Германиядан Сьюзенмен, Ресейден Софиямен, және де Беларусьтан Аринамен сөйлескен болатынбыз. Ал Сербиядан Петармен біз сіздерге Инстаграмда бір қызық дайындап қойдық. Ой, блин! Не правильно? Сол қазір жалғастыра бер, потому что уақытша. Ал Сербиядан Петармен біз сіздерге бір қызық дайындап қойдық, Инстаграмда жариялайтын боламыз. Because of the pandemic, unfortunately, we can't meet with the participants yet, but I really hope we can meet next year, perhaps. But so far, I've already talked to such participants as Alexander from Ukraine, Susan from Germany, Sofia from Russia, and Arina from Belarus, and very excited to meet them in person at some point. Өзінің комфорт зонасынан шығып, музыка таңғажайып әлеміне үнілу. I would recommend to get out of the comfort zone and dive into the beautiful world of music. Мені қолдап жатқан адамдардың көбіне
өте қуаныштымын. Мен сіздерді өте қатты жақсы көремін. Және де сіздерге көп-көп рахмет. Және де 29-шы қараша тікелей эфирде маған дауыс беруді ұмытпаңыздар. I would like to thank all supporters I have. I love you all very much. And I'd like to remind you that don't forget about the online voting on 28th of November.